Мемлекет башысы азаматтарды жұмыспен қамту көрсеткішін арттырып, әлеуметтік көмекті қажет ететіндердің санын азайту бағытын әр жолдауында айтып келеді. Президенттің пәрменін жандандыру мақсатында Сайрам ауданында жоспарлы жұмыстар атқарылуда. Мәселен, мамандардың сөзіне сүйенсек, бір жылдық жоспардың өзін бүгінде 108%-ға орындаған. Ал әлеуметтік бағыттағы азаматтарға берілетін 1 миллион 380 мың теңге көлеміндегі қайтарымсыз грантты иеленгендердің ішінде ісін ілгерілетіп, тіпті тұрғындардың екі қолына бір күрек ұстатып отырғандар да бар көрінеді. Аталған тақырып аясында Сайрам аудандық мансап орталығының басшысы, аудандық мәслихат депутаты Абзал Дәулетәліұлы арнайы сұхбат берді. Assalamu alaikum ardaqta lümet, hürmetli görmendir. Bugün bizde suhbatta Sayram Audandıq Mansab Ortalığı'nın başçısı Abzal Dәулетәліұлы. Abzal Dәулетәліұлы, sizde negizi Mansab Ortalığı'nın başçısı deyip tanıstırdım. Bırak Audandıq Mäslihat deputatı da siz. Şını gerek, birinci kazırgı tanda Mansab Ortalığı'nın başçısı retindegi suraqtarga küşük. Jalpa, Sayram Audandıq Mansab Ortalığı'nda jıl basından beri kanday jumıstar atkarılıp jatır? Salamatsızdır mı? Bugün günge jalpı Sayram Audandıq Mansab Ortalığı öz jumısın birinci şildeden bastadı. Oğan deyin Sayram Audandıq Akimdigin jumıspen kamtu ortalığı edi. Özlerinizge belgili biyıl Prezidentimiz Kasım Jomart Kemelulu Alumet Kodekske kol koyup, kodekstin ayasında jañadan osu Mansab Ortalığı aşıldı. Bu Mansab Ortalığımız Türkistan Oblıs Eñbek Mobilde Ortalığı kurulup, oblıstan, so oblıska karastı filial retinde aşılıp oturmuz. Bugün tanda 52 kızmetkerimiz var. Jalpı burunğu jumıspen kamtu ortalığı kezindegi berilgen josparga saykes bugün tanda jumıs atkarudamız. Endi mına transformatsiya dep jatır. Jaña jıldan keyin jumıspen kamtu salası jalpı özekti kürdelenip kürdeli transformatsiyaga uşıraydı. Ol jerde endi жаңа жылдан кейін басқа форматқа өтет деп күтіліп жатыр жұмысымыз. Бүгін таңда сол бұрынғы жұмыспен қамту орталығы кезінде белгіленген жоспар бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Жалпы Сайрам ауданында азаматтарды жұмыспен қамту көрсеткіші қандай? Жалпы Сайрам ауданында өздеріңізге белгілі халық тығыз орналасқан 235 мыңға жуық халқымыз бар. Біздің барлық бағыттағы белсенді шараларға халықтың сұранысы бар. Бүгін таңда 7272 адамды уақытша және тұрақты жұмысқа орналастыру көрсеткіші белгіленген 2023 жылға. Бүгін таңда 7800-ге жуық азамат біз арқылы белсенді шараларға тартылып, жоспар 108%-ға орындалып отыр бүгінгі күнге. Жыл қорытындысымен 120-130%-ға орындайтын боламыз. Сұрақта жұмыспен қамтылып жатқан азаматтар кімдер? Әлеуметтік аз қамтылған азаматтар бар ма? Немесе жаңағыдай әлеуметтік мұқтаж отбасынан шыққан азаматтар бар ма? Қалай? Жалпы барлық санаттағы азаматтар біз арқылы жұмыспен қамтылады. Тек біз бағана зейнет жасындағы азаматтармен жұмысқа жарамсыз қағазы бар, мүгедектігі бар азаматтарға қызмет көрсетпейміз. Қалған мынау 35 жасқа дейінгі жастар бар, 50 жастан асқан күміс жас жобасы деген жобамыз бар, 50-ден асқан азаматтарға арналған. Сонымен қатар нет санатындағы жастарымыз бар, ешқандай дипломы жоқ, тәжірибесі жоқ, еш жерде жұмыс істемеген ол санаттағы жастарға да қызмет көрсетеміз. Жалпы біз 5 бағыт бойынша жұмыс орындарын субсидиялаймыз. Оның ең өзектісі ақылы қоғамдық жұмыс дейді, өздеріңізге белгілі мынау кәсіпкерліктерді қолдау, сонымен қатар мемлекеттік мекемелерде мынау көшеде мынау көше сыпырып, аула тазалап, әкімшілікте істейтін азаматтарымыз ол ақылы қоғамдық жұмыс дейді. Ол бойынша 1,5 мыңға жуық азамат біз арқылы жыл басынан жолданып бүгінгі таңда жұмыс істеп жатыр. Екінші бағыт мына жастар практикасы дейді. Ол жастар практикасы дегеніміз 35 жасқа дейінгі жастар дипломы бар, диплом алғанына биыл өзгеріс енді. Былтыр 3 жыл еді, биылдан бастап 5 жыл өтпеген жастарды жұмыспен қамтимыз. Мамандығына сәйкес 1 жылға жіберіп 103 500 теңге айлық төлеп жұмысын біз субсидиялаймыз. Мысалы ол мемлекеттік мекемеге барса да, жеке кәсіпкерге қызмет істеуге барса да, мысалы айлығын біз төлеп отырамыз 1 жылдық. Бұның бір талабы бұрын сол жастар практикасымен өтпеген азамат болу керек. Дәл осы жоба бойынша ағымдағы жылы қанша азамат жұмыспен қамтылды? Жастар практикасы бойынша бүгінгі таңда 1137 азамат жолданды биылғы таңға, бүгінгі күнге. Бұл бойынша біз облыс бойынша жоспарды ең бірінші орындаған ауданбыз. Өйткені бізде Сайрам ауданында
5 колледжimiz бар өзіміздің. Мына Ақсукент орталықта 4 колледж бар, Қарабұлақта 1 колледжimiz бар. Сол колледждің түлектері де бұл бағдарламаға қатыса алады. Сонымен қатар мынау солтүстікте оқып келген жерлестеріміз, университет жоғары оқу орнын аяқтаған азаматтар да осы бағдарламаға қатысып отыр бүгін таңда. Сонда дипломмен ауылға бағдарламасына келейікші. Қазіргі таңда жалпы азаматтардың көбісі әлегіндегі жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін өзге қалаларға жұмыс іздеп кететіні айдан анық. Дегенмен де сол дипломды алғаннан кейін елге, жерге, туған жерге қызмет етейін деп келіп жатқан жастар бар ма? Ондай жастар да бар жалпы, бірақ дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша біз Мансап орталық тарапынан ол бағыт бойынша жұмыс жүргізбейміз. Ол аудан әкімшілігі тарапына экономика бөлімі жүргізеді. Ондай да жастарымыз бар, оларға бағыт бағдар беріп, тиісті қандай құжаттар керек, не керек. Дегенмен де сіздерден келіп бағыт бағдар алады. Алады, бізден бағыт бағдар алады. Күміс жас бойынша тоқталайықшы. Қазіргі таңда енді әлігіндегі зейнет жасына дейінгі азаматтарды қамту көрсеткіші қандай? Күміс жас бағдарламасы былтыр 61 жастан зейнет жасына 2 жылған азаматтар тартылатын еді. Биылдан бастап кодекске өзгерістер енгізіліп, 50-ден асқан жалпы жұмыссыз азаматтар қатысатын болып, биыл халық енді шарапатын көріп жатыр десек болады. Өйткені биылдың өзінде бізде 300-ге жуық 50-ден асқан жұмыссыз азаматтар біз арқылы жұмысқа барып, өз кәсібін дөңгелетіп отыр. Мамандығы бар азаматтар, мамандығы бойынша, мамандығы жоқ азаматтар ақылы қоғамдық жұмысшы ретінде жолданып жұмысын істеп жатыр. Бұл бағдарлама 3 жылға жіберіледі. Бірінші жылы жалақысының 70% субсидиялаймыз, екінші жылы 65%, үшінші жылы 60% субсидиялаймыз. Ал қалған 30% жалақысын біз жіберген мекеме төлеп отырады. Мысалы, бір кісіні дәріханаға жіберсек, 70% айлығын біз төлеп, 30%-ын дәріхананың егесі төлеп, мысалы, сондай мемлекеттік балабақшалар бар, жеке балабақшалар бар. Көп жалпы бұл бойынша бізде қазір 65 мекеме 300 адам жұмыспен қамтып отыр күміс жас жобасы бойынша. Қайтарымсыз грантқа келейікші. Жалпы ағымдағы жылы қайтарымсыз грантты қанша азамат иемденді? Және оның ішінде өз үсін бастап ілгерілетіп жатқан қанша азамат? Соның ішінде де енді шыны керек бір құмалақ бір қармайды шертеді дейді. Әлігіндегі мемлекеттегі қайтарымсыз грантты иеленгеннен кейін қаржыны мақсатсыз пайдаланған азаматтардың анықталғандығы бар ма? Жалпы бұл қайтарымсыз грант бүгін таңда өзекті мәселелердің бірі. Аудан көлемінде 3000-ға жуық азаматтың қолында бастау бизнес сертификаты бар. Ол бағанағы сол категорияға кіреді деген азаматтар. Биылға жоспар 110 орын бөлінген Сайрам ауданында. 27 адамнан 4 лекке бөлінген. Бірінші, екінші лек комиссия қорытындысымен 54 азамат алып, бүгін таңда кәсіптерін бастап жатыр. Бүгін мысалы 26-сы, 27-сі күні 3-ші лектің құжаттарын қабылдау комиссиясы өтіп жатыр. Жалпы 321 адам құжат тапсырды. Осы бойынша комиссия өз шешімін шығарып, бастау бизнеске бағана 10 қорытынды алған жағдайда біздің тарапымыздан ақша аударылып, ары қарай кәсібін дөңгелететін болады. Жалпы бастау бизнес жылдан жылға мемлекет тарапынан бұл бағытқа ақша қаржы аз бөлініп жатыр. Былтыр 224 адам алған 2022 жылдың қорытындысымен. Ол сол 224 адамның ішінде біз 16 адамды мемлекет қаржысын жоспарға сәйкес игермеген үшін сотқа беріп, қайтару жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сайрам аудан прокуратурасымен бірге 16 адам сотта қазір құжаттар қаралып жатыр. Кері қайтару бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әрине, бұл қайтарымсыз 1 миллион 380 мың теңге көлеміндегі қаржыны иемденетіндер әсіресе әлеуметтік көмекті қажет ететін азаматтар. Дәл осы әлеуметтік көмекті қажет ететін азаматтардың ішінде қай санаттағы азаматтардың басым көпшілігі қай санаттағылар? Бұл жерде әлгіндегідей мүмкіндігі шектеулі азаматтар ма, әлде қалай? Мемлекет қайтарымсыз грант иегерлеріне өз әлеуметтік осал топ, жұмыссыз әлеуметтік осал топтағы азаматтар қатыса алады. Ол дегеніміз бағанағы көп балалы ата-аналар, мүгедектігі бар жандар, сонымен қатар мүгедектігі бар баланы асыраушы отбасылар, жұмыссыз отбасылар, сонымен қатар жалғыз басты аналар, қандастар 6 бағытта қатыса алады. Бүгінгі таңда Сайрам ауданында ең көп тіркелген көп балалы ата-аналар. Біздің аудан өздеріңізге белгілі, халық санынан да
көп балалы ата-аналар санынан да өте көп. Сондықтан 321 адам қатысып жатса, бүгінгі таңда соның 200-ге жуығы осы көп балалы ата-аналар санатындағы. Мүмкіндігі шектеулі жандар да бар арасында. Дегенмен қандастар бар ма? Қандастар жоқ. Қандастар аз. Былтыр 6 қандастар келген, бұл потокта жоқ. Сұрақта. Жұмыспен қамту бойынша жалпы оңтүстіктен солтүстікке демографиялық өсімі жоғары ауданнан арнайы спикер ретінде солтүстік өңіріне барып, ол жердің тыныс-тіршілігімен танысып қайттыңыз. Дәл осы Сайрам ауданынан барған азаматтар бар ма солтүстік өңіріне? Иә, біз алдыңғы апта солтүстік өңірге, мына Павлодар облысына, сонымен қатар Абай облысына, екі облысқа 5 ауданды көріп қайттық. Ондағы мақсатымыз біз оңтүстіктен көшкен азаматтардың хал-жағдайын білу, сонымен қатар бізге сұрап келген азаматтарға бағыт-бағдар беру мақсатында өз көзімізбен облыстық қоғамдық даму басқармасының ұйымдастыруымен барып көріп қайттық. Бұл жерде біздің көңіл көншітетін бір жайт, Успенка ауданында, Павлодар облысында біздің Сайрамнан осы Қарабұлақтық 35 отбасы 150-ге жуық адам қоныс аударған бүгінгі таңға дейін. Ол жерде біздің жерлестеріміз өз кәсібін дөңгелетіп, мысалы бір азамат 400 қарамалы бар, бір азаматтың 200 жылқысы бар, бір азамат 30 гектарға картоп еккен, бір азамат 20 гектарға капуста еккен, сондай өз көзімізбен көріп, қуанып қайттық, сондай кәсіпкер атанып, онымен тоқтамай сол ауылға осы Қарабұлақтан өзіміздің Сайрам ауданынан қосымша тағы келеміз деген ниетті азаматтар көп деп жатыр. Өте кәсіппен айналысуға бейімді аудан екен. Ол бір аудан ғана Успенка. Сонымен қатар тағы бір ауылға бардық. Біздің Сайрам ауданының азаматы 35 жасқа дейінгі жас Ержан деген жігіт Аққулы ауданында мансап орталығында маман болып жұмыс істеп жатыр. Айлығы 250 мыңға жуық екен. Ол жалпы бізден көшкен кәсіппен айналысып жатқан азаматтар да бар Сайрам ауданынан. Медбике болып жұмыс істеп жатқан азаматтар да бар. Жалпы біз көрген азаматтардың осы бізден көшіп кеткен солтүстікке барған азаматтардың жағдайлары дұрыс. Сонымен қатар бізге келген халық көшуге ниетті халықтарды біз енді нақты айтып жатырмыз. Успенкаға барсаң мал шаруашылығымен айналысуға барады, Аққулыға барсаң осындай поварлық, бағана біздің ол жақтың көбісі біздің бағана палауымыз бен самсамызға сондай сұраныс асханалық, жалпы кәсіпке сұраныс артып жатыр. Өйткені ол жақта енді біздегідей аспаздар жоқ. Соның бағана Сайрамның палауы мен кәуабын алып келсеңіздер деген өтініште түсіп жатыр. Сондай мен айналысатын кәсіп жүргізетін азаматтар болса деген сияқты. Яғни біздің бағдарламаны көріп отырған көрермендерге құлақ қағыс, яғни дәл сол солтүстік өңіріне көшкісі келетін азаматтар осы жерге келіп сіздерден пікір ала алады, пікір алмаса алады. Бағыт-бағдар беріп, біз толық сол Павлодармен байланыстырып, қандай құжаттар керек, ол жақта қанша квота бөлінген, барған жағдайда қандай жағдай жасалады, толық ақпарат біз беруге дайынбыз. Түсінікті. Абзал Дәулетәліұлы, әлі күндегі жұмыс барыстарыңыздағы цифрларды тізбектеп өттіңіз. Шын мәнісінде цифрмен емес көзбен қараған кезде біздің Сайрам ауданында жұмыссыздық деңгейі қандай? Жалпы кәсіпкерлік саласы қаншалықты дамып келе жатыр ауданда? Жалпы енді біздің ауданда негізі жұмыссыздық деңгейі жоқ деп айтсақ та болады. Бізде жұмыссыз азаматтар бар, бірақ оларды біз өз кәсіптерімен бос емес азаматтар, ол азаматтар. Барлығының көбінің үйінде өзінің мал шаруашылығы бар. Бағана екі биесі бар, екі сиыры бар деген сияқты, сүт шаруашылығымен. Жалпы бізде бос жүрген адам жоқ ауданда. Дегенмен кәсіпкерлік саласы да дамыған, өздеріңізге белгілі, қазір әлеуметтік желіде, тиктокта деген сияқты бағана кәсіппен айналысып жүрген азаматтар осы біз бағдарлама арқылы кәсіптерін дөңгелету үшін сұраныс өте көп. Мысалы бір ИП болатын болса, оның шаруа қожалығында бағана 100 бұқасы болатын болса, соған қарайтын малшыны біз арқылы алып, еңбек ақын субсидиялағысы келеді. Ол бағдарлама қатысып, енді өзінің еңбек ақысын субсидиялап атқан кәсіпкерлер өте көп бізде қазір. Осы күміс жас арқылы да, мысалы қоғамдық жұмыс, жастар практикасымен де ветеринарға балады өздерінің мекемелеріне. Қандай бізде бағдарлама бар, аудан тығыз орналасқаннан кейін ол ақпарат жерде жатпайды. Барлық кәсіпкерлер осы жерге келіп, жылдың басында, мысалы 2024 жылға 2023 жылы қараша айында
құжат қабылдау басталады. Содан бастап уже келесі жылға қамданып азаматтарымыз, кәсіпкерлеріміз өздерінің өтінімдерін беріп дайындалады. Жұмыс жүрген жерде мәселе болады. Сіздердегі өзекті тақырып, өзекті мәселе қандай? Бізде өзекті мәселе осы енді барлық халықты бірдей қанағаттандыру мүмкін емес. Бағана мысалы қайтарымсыз грант алатын кезде бізде өзекті мәселе болады. Алғысы келетін азаматтар мен азаматшылар өте көп. Бізден бөлініп жатқан квота ол 10 адамның біреуіне ғана тиесілі. Сол жағынан кішкене қиналамыз. Енді ол қаржы бөлініп жеткілікті жағдайда біз ол барлығын қанағаттандыруға дайымыз. Алайда енді қаржыға байланысты бағана комиссияға 300 адам кірсе 30-ы өтеді, ар жағында 270 адам өтпегеннен кейін наразылық туындайды. Ең өзекті мәселе осы. Әлеуметтік желіде де дәл осыған қатысты ақпараттар тарап жатады. Яғни бармақ басты, көз қысты әрекеттер орын алып жатқандығы туралы Facebook парақшаларда айтылып жатады. Бұған не дейсіз? Бұл бойынша енді қазір біз 2022 жылдан бастап осы қайтарымсыз гранттың комиссия қорытындысын әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирде комиссияға кім кірді, қандай мақсатпен кірді, қалай кірді, оның бәрі әлеуметтік желіде тікелей эфирде болады, эфир сақталады, әлеуметтік желіде тұрады. Сондықтан біз бана көз қысты, қармақ басты деген әрекетке бой бермеу мақсатында осы әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирде сонымен қатар ол жерде біз шешпейміз кімнің өтіп, кімнің өтпейтінін. Өзі облыс тарапынан комиссия құрылған, басқарма бізге комиссияны бекітіп құрып берді. Сол комиссия қазір өздеріңіз барып көрсеңіздер де болады. Адамдарды қалай қабылдап жатыр, қандай сұрақтар болып жатыр, оның бәрі әлеуметтік желіде тікелей эфирде болады. Одан кейін комиссия қорытындысы адамдардың барлығын қабылдап болғаннан кейін дауысқа салу арқылы бағалау парағына тәуелсіз комиссия дейміз ғой. Ол жерде өзі әлеуметтік кодекске сәйкес белгіленген нақты кәсіпкерлік саласынан бір адам болу керек, бизнес саласынан бір адам болу керек, бір сарапшы болу керек, сол саладан өткен грант алған деген сақ, қоғамдық ұйымнан бір адам, сондай өзі жеті адамнан құралған комиссия шешеді. Қайтарымсыз грантты иемденгендердің ішінде ерекше кәсіп көзін бастағандар бар ма? Қайтарымсыз грант енді біздің ауданда көп, ондай кәсіп бастап дөңгелетіп халықты жұмыспен қамтып отқан, соның ішінде ерекше біздің мақтанатынымыз Мафтуна деген қызымыз бар. Оны бүгінгі таңда 9 адам жұмыспен қамтып отыр. Еркін сөйле логопед орталығын ашып, біздің ауданда жалпы мына сөйлеу жағынан тұншығып сөйлейтін жастар арасында, балдар арасында өте көп. Қоғамға да жалпы барлығына пайдасын тигізіп отырған осы еркін сөйле логопед орталығын мақтанышпен көрсете аламыз жалпы. Сол сияқты енді кондитер өнімін аспаз болып өз кәсібін дөңгелетіп отқан жандар көп. Мысалы үндік шаруашылығына алған тауық, құс шаруашылығына алып өз кәсібін дөңгелетіп отқан азаматтарымыз бар. Мына өзіміздің қазір жұмыстан шықсақ та оң жағымызда асхана ашылған. Ол асханада осы қайтарымсыз грант иегері болған 2023 жылдың бірінші потогында. Осы жерде осы халыққа қызмет көрсету орталығына келген азаматтар, тұтынушылар, қызметкерлер жалпы кәсібін дөңгелетіп отыр 1.380.000 теңгемен. Жұмыс істейм, ары қарай ұмтылам деген азаматтарға бүгінгі таңда мемлекет тарапынан қай жағынан болсын қолдау көп жалпы. Халықты жұмыспен қамту орталығы ағымдағы жылдан бастап мансап орталығы болып құрылды. Қандай жетіспеушіліктер бар? Цифрлық жүйеге толықтай көш алдыңыздар ма? Цифрлық жүйеге толықтай көштік. Енді біз бухгалтерия жағынан орталықтандырылды, кадр жағы орталықтандырылды. Сол жағынан кішкене қолайсыздық болып жатыр. Түркістанға үнемі барып тұрамыз енді. Бірақ енді болашақта ары қарай бір жолға түсіп үйреніп кететін боламыз деп ниеттенеміз. Жалпы сол бір-екі ай кішкене қолайсыздықтар болды. Қазір толық жұмысқа кірісіп барлығы дұрыс. Жалпы енді трансформацияға дайындалып жатырмыз. Қаңтардан бастап болатын. Абзал Дәулетәліұлы, әлігіндегі мекеменің басшысы ретіндегі сұрақтардың бір шамасын тізбектеп өттік. Депутат ретіндегі сауалдарға көшсек. Ағымдағы жылы 42 айының бірі күні мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев халыққа кезекті жолдауын жасады. Сайрам аудандық мәслихатының депутаты ретінде дәл сол жолдауды қаншалықты насихаттай алып жатсыз, және сізге қай округ қарасты?
жалпы маған осы Сайрам ауданында 3 ауыл округке қарасты 8 елді мекен қарайды. Менен депутаттыққа осы түсетін кезде де өзім айтқанмын сайлаушыларыма, мен ешқандай кәсіпкер емеспін, әлеуметтік сала жағынан осы жұмыссыздықты жою бойынша етене күресем деп. Енді өздеріңізге белгілі, мемлекет басшысы халыққа жолдауында өте ауданға өзекті мәселелер, мысалы Сайрам ауданында су тапшылығы бүгінгі таңда жылдан жылға артып келе жатыр. Мынау тауда судың аздығы, мына шаруаларымыз судың азаюына байланысты өте өзекті мәселе еді. Осы жолдауға байланысты жаңа министрлік ашылып, су министрлігі. Ол министрлік тек осы сумен айналысады. Ол бізге мысалы өте қуаныш сыйлап отыр. Шаруаларымызға бұдан былай енді судан тапшылық көрмейміз деген, ол жаңадан ашылған министрлік арнайы осы сумен айналысатын болғаннан кейін ол бізге аудан шаруаларына үлкен септігін тигізеді. Сонымен қатар мынау бүгінгі таңда ең төменгі жалақы бізде 70 мың теңге болса, қаңтардан бастап 85 мың теңге болып бекітілетін болды. Ол да болса біздің мына күнкөріс деңгейі төмен халқымызға, күнкөріс деңгейі төмен санаттағы азаматтарға ол да бір қолдау болып отыр. Біздің мына бағдарламалардың барлығы, жалпы бағана атап өткен бағдарламалар осы күнкөріс деңгейінің, бағана 70 мың теңгенің төңірегінде жоспар солай бекітіледі. Енді келесі жылға 85 мың болып бекітіліп отыр. Одан да жоғары бекітіліп, жалпы азаматтарымыз шарапатын көреді деген ниеттеміз. Сонымен қатар сол 8 ауылға үнемі етене барып, ауылдың мұң мұқтажын білеміз. Сайлау алды бағдарламамызда да агитация кезінде де барып көріп, өзіміз осы ауылдың азаматы ретінде біздің енді депутаттық жұмыс халық пен билік арасында алтын көпір болу, осы бойынша жұмыстар атқарып жатырмыз. Қай ауылда қандай мәселе бар десе, ұйықтап жатса да орнымыздан тұрып айтамыз. Жалпы бүгінгі таңда аудан әкімшілігіне, тиісті дербес бөлімдерге біз өзіміздің тарапымыздан ауылдардағы жағдайды жеткізіп, қолымыздан келгенше сол ауылдарға көңіл бөлу, қаржы бөлу мәселесіне жұмыс атқарудамыз. Сайрам аудандық мәслихатының депутаты Абзал Дәулетәліұлы өзінің сайлаушыларымен соңғы рет қашан кездесті? Мен осы бір апта бұрын солтүстікке барып келдім. Оның алдында осы өзім сайланған 8 ауылды да аралап шықтым. Жалпы соңғы рет осы 2 апта бұрын, бір апта солтүстікте болдым. Оның алдыңғы аптада сайлаушылармен жолықтым. Сонымен қатар мен күнделікті бір 150-200-ге жуық азаматпен осы жерде тікелей қарым қатынастамын. Олар мен біледі осы жерде бағана мансап орталығының директоры екен. Аудандағы 24 сағат осы Сайрам ауданында жүретін депутаттың бірімін деп айта аламын. Әлігіндегі депутат халықтың үнін тыңдаушы, оның үнін билікке жеткізуші, халықтың адамы ретінде депутат болып сайланды, мандатты иемденді. Шыны керегенде мемлекеттік қызметкер емес, халық қалаулысы ретінде. Жалпы өзіңіздің сайланған округіңізде қандай мәселелер бар? Жасырын болмаса? Жалпы жасырын ештеңе жоқ. Енді біздің ауданда ең өзекті мәселелердің бірі мынау электр жарығы мәселесі. Ол жерде мынау электр бағаналарының тозығы жеткен, қай ауылды алып қарамасақ та жалпы сонымен қатар ол электр бағаналары, трансформаторлардың электр энергопоток мекемесінде баланста емес, бесхозный дейді былайша айтқанда, ешкімнің балансында жоқ. Сондықтан мысалы бір жерде трансформатор күйіп кетсе, ол энергопотокқа қарамайды, мына жағынан әкімшілікке де қарамайды, ешкімге қарамай қараусыз қалып кеткен трансформаторлар, бағаналар бар. Осы депутат бола сала осы мәселені көтеріп, бүгінгі таңда сол энергопотоктың балансына алдыру бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Өйткені ол ешкімнің балансында болмағаннан кейін ол энергопотокқа да қаржы бөлінбейді. Ол электробағаналары, сымдары, столбылар құласа, оны жөндеу әкімшіліктің проблемасы деген сияқты. Сол бағыттар. Сонымен қатар енді биыл Сайрам ауданында газ мәселесі 100%-ға шешілетін болса, ары қарай жол мәселесіне
көшеміз келесі жылдан бастап. Енді мен сайланған округтерде осы свет пен жол мәселесі өзекті мәселелер бар. Округіңіз айта кетіңізші, қай округтер? Менде Қайнарбұлақ ауыл округінде Шіркін, Әсіларық, Құрлық, Сарарық 4 ауыл бар. Көлкент ауыл округінде Шапырашты, Теспе, Қанқорған 3 ауылым бар. Осы мынау Көлкент ауыл округінде Қанқорған ауылының жолы өзекті мәселе, Құрлық ауылына Қайнарбұлақ ауыл округінде Құрлық ауылының жолы өзекті мәселелердің бірі. Сонымен қатар Сарарық ауылында да жол мәселесі бүгінгі таңда. Әсіларық ауылында, Әсіларық пен Шіркінде мысалы аяқ жол мәселесі. Тротуар дейміз ғой, аяқ жол мәселесі. Сол 2024-тің бюджетінен қаржы тарту жалпы сондай жоспарым бар сол ауылдарда. Сонымен қатар мына Ақсу 2 дейді, осы орталықтың екінші жағында Ақсу 2 деген ауылымыз бар. Сол ауылда да көп қабатты тұрғын үйлер бар. Менің қарамағымда осы 8 елді мекен. Абзал Дәулетәліұлы, әлігіндегі Көлкент елді мекенінде осыдан бірнеше жыл бұрын жер телімдер берілген. Дегенмен де сол жер телім емденген азаматтардың негізгі мәселесі инфрақұрылым жүйесінің жоқтығы. Бұдан хабарыңыз бар шығар. Бұл мәселе қашан шешіледі түбегейлі? Бұл енді бұрын заң жер беруге инфрақұрылым тартылғаннан кейін жер берілсін деген заң болмаған. Осы кезінде берілген жерлердің қазір енді бізге мәселе туындатып отыр. Ол енді Көлкент ауыл округі болсын. Бізде енді Көлкентке қарағанда ең өзекті мәселе осы Қарасу ауыл округінде, Сайрам ауданында мына 14 гектар, 76 гектар, 106 гектар деген атақты өзіміздің жерлеріміз бар. Сол жыл мәселе туындайды. Ол жерде жол жоқ, су жоқ, свет жоқ деген сақты. Соларға қазір республикадан ауыл ел бесігімен қомақты қаржы бөлініп, бүгін таңдарына 104, 14, 76 гектар мәселесі шешіліп жатыр. Енді Көлкент ауыл округінде осы инфрақұрылымы жүргізілмеген жерлерге қазір аудан әкімінде саясат сол. Бірінші инфрақұрылым жүрілмеген жерлердің барлығын аяқтап, одан кейін инфрақұрылым жүргізіп, жер бөлеміз деген. Ауданда ең өзекті мәселе бізде жер. Бағанағы 20 мыңнан аса азамат жер кезегінде тұр. Ал оған соңғы 4 жылда жер берілмеген ешқайсысына. Ол үшін бағана бұрын берілген жерлерге инфрақұрылым тартып, одан кейін барып жаңадан жерлерге инфрақұрылым тартып жер береміз деген мақсат жалпы ауданда осындай саясат бүгінгі таңда. Енді келесі жылға толық инфрақұрылымы жүргізілмеген ауылдар бітеді. Алла қаласа, сонымен ары қарай жаңадан инфрақұрылым тартып жер бөлу жұмыстарының 24-25-ке сондай жоспарлар бар ауданда. Президенттің жолдауында 2025 жылға дейін ауылды елді мекеннің әлеуетін арттырып, оларды инфрақұрылым жүйесімен қамту 95%-ға жеткізу қажет деген болатын қамтуда. Дәл осының негізінде сіздер қандай ықпал ете аласыздар 2025 жылға дейін жалпы Сайрам ауданындағы әлігіндегідей мәселелерді түбегейлі шешу үшін? Енді ол бойынша ауданның барлық мәселесін шешу бізге ауырлау болады аудандық депутат ретінде. Енді ол бойынша облыстық, мынау республикада, парламентте, сенатта отқан депутаттарымыз назарында жалпы осы ауданда өзекті мәселелер бар, оған қомақты қаржы керек. Бұл бойынша енді бірлесіп жұмыс атқарып осы аудан үшін қызмет жасайтын боламыз. Сол бұл жерде енді өзекті мәселенің бірі республикадан қаржы тарту ауданға, өйткені ауданның өзінің бюджеті ол барлық мәселені шешуге жетпейді. Түсінікті. Абзал грант алған. Абзал Дәулетәліұлы, әлі күндегідей жалпы депутаттардың мәселесін, олардың айтып жатқан шағымдарын көріп жатамыз. Бірақ санаулы ғана депутаттардың мәселесін көріп жатамыз айтып жатқан. Сіздердің әлеуметтік желіде немесе дәл осыны ақпарат беттерінде бір мәселе айтылды деп көріп жатпаймыз ғой сіздердің жүздеріңізді? Жалпы жайлы креслоға жайғасудағы мақсаттарыңыз не? Жалпы енді әлеуметтік желіге біреулер ашық болады, біреулер жабық болады деген сияқты. Жалпы өзім әлеуметтік желі қолданам, бірақ қатты қолданам, белсендімін деп айта алмаймын. Мен анау жүрген жерімнің барлығын шығарып отырмаймын. Мынамен кездестім, былай кездестім, былай. Енді заман талабы соған келіп тұр. Жалпы осы соңғы 3 айдың көлемінде әлеуметтік желіні белсене қолданып, барлық атқарған жұмыстарымызды шығарып жатырмыз.
Bir жағынан мақтанған сақты боласың, бана әлеуметтік желіге үйттім, биттім, анамен кездестім, былай кездестім, мәселен көтердім деп сала беру ыңғайсыз сақты көрінеді. Дегенмен заман талабы осындай болғаннан кейін, енді мен өзім ашықтық әлеуметтік желімді ашып қарасаңыздар да, күнделікті бір тоқтап атқан жоқпыз, қолдан келгенше жұмыс жасап жатырмыз. Әлеуметтік желілеріңіз көреміз, бірақ астынан ешқандай сын пікір болмаса айтылған арыз шағымдарды көрмейміз ғой. Жасырын ба, әлде қалай? Жоқ, бәрі ашық. Жалпы енді арыздар келіп түсіп жатса, әлеуметтік желіге сын пікірлер келіп жатса, олармен толық жұмыс жасаймыз. Барлық әлеуметтік желіміз ашық. Сол халыққа ашықпын деп айта аламын өзімді. Абзал Дәулетәліұлы, әлі күндегідей халықпен ашықтығы жұмыс жасаймын деп жатсыз. Дұрсақ. Дегенмен де бүгінге дейін сіз өзіңіз депутат ретінде қанша сауал жолдадыңыз? Жалпы мен осы аудандамын. Осы дербес депутаттық сауал күнде мен мысалы бір ауылыма барам. Мысалы Қанқорғаннан бір мәселе туындай ма, сол жерде хат жүзінде емес, телефонмен звондап, мысалы ЖКХ-ның басшысына, экономика бөліміне, наместе өзім осы жерде аудан көлемінде қызмет істеп жүргеніме 3 жылдан асты. Маған келген сұрақтарды мен 90%-ын қанағаттандырған шығармын деп ойлаймын өзім. Жалпы солай. Бірақ хат жазып, бана письменный бюрократияға өзім жоқпын. Мен тек қана телефонмен шешесіз бе сонда мәселенің барлығын? Телефонмен барып солай. Анау хат жүзінде ЖКХ мынау тұрған мысалы ЖКХ бөліміне қазір оған хат жіберіп, оның 15 күн срогын күтіп, ол бағанағы бір заңды қойып, жалпы ондайға жоқпын. Өзім барып, болатын болса болады, болмайтын болса қашан болады, не істеу керек, қалай болу керек, сол жағынан шешуге жұмыс жасаймын. Сіздің дәл мынау жауабыңызды естіген тұрғындар мынандай депутат бізге де керек қой. Анандай әлігіндегі депутаттық сауал жолда 15-20 күн уақыт кетіргенше телефонмен хабарласып, мәселемді шешіп бере салатын деп ойлауы мүмкін. Жалпы өзім қалай шешесіз оны? Мысалы, ол өзінің заңдылығы бар. Заңдылығы бар. Мысалы, қазір сізден қорқан ма, әлде қалай ол? Мысалы, мен Шіркін ауылына бардым дейін. Мен 100% шешіп тастадым деп айтқан жоқ. Мысалы, тротуар керек Шіркін ауылына. Оған бағана ЖКХ-ға қашан бөлінеді, жоспарда бар ма, жоқ па? Соны білу үшін депутаттық сауал жолдау керек. Ол 15 күннен кейін келеді. Бағана осындай 2024-тің баланс бюджетіне қойылған, осындай қаржы болған жағдайда атқарамыз деген сақты жауап келеді. Мен сол мысалы мәселе көтерілсе звондап ЖКХ бөлім басшысына қаржы бөлінді ма, 2024-ке бар ма, бюджетный заявка экономика бөліміне берілген ба, берілмеген ба, сол жерде анықтаймыз. Соны бөліну үшін, ары қарай қаржы бөліну үшін не істеу керек? Экономика бөліміне айтыңыздар, осындай бюджет заявка беріңіздер десе, ары қарай жұмыстар жасаймыз. Сондай ғой жалпы. Түйіні тарқатылмай келе жатқан түйткілді мәселе бар ма? Өзіңіздің депутат болып сайланған округіңізде. Жалпы енді біздің ауылдар басқа салыстырмалы түрде қарағанда жағдай жақсы біздің ауылдарда. Жол болсын, свет, су, бір өзекті мына жерде құрдымға кетіп жатыр деген ауыл жоқ менде. Жалпы 8 елді мекенінде де жағдай дұрыс. Дегенмен бағана күрделі жөндеуді талап ететін жолдар бар, аяқ жолдар бар деген сияқты мәселелер бар. Дегенмен 8 ауылында да жағдай жаман емес. Бұларды телефонмен шешуге тырысасыз ба, әлде қалай? Жоқ, енді ол депутаттық сауал жолдайсыз ба? Депутаттық сауал жолдап, бюджетный заявка деген бар. Мысалы, 2024-тің бюджеті осы 2023-тің аяғында жоспарланады. Соны бюджетный заявкаға кіруге жұмыс жасаймыз. Экономика бөлімінен, тиісті ЖКХ, құрылыс бөлімдерімен жұмыстар жүргізіледі. Жалпы жаңа Қазақстанның құрылуына депутат ретінде, Қазақстан Республикасының азаматы ретінде қандай қызмет істейсіз? Қандай еңбегіңіз сіңіруге мүдделісіз және мақсатыңыз? Жалпы енді мына депутат деген барлық халықтың көзқарасы бір байдың баласы немесе кәсіпкер ақшасы көп адам деп елестетеді. Жалпы депутат дегенді кім-кімді алып қазір сұрасаңыз айтады депутат. Өткенде өзім Әсіларық ауылына бара жатырмын халықпен кездесуге. Жолда бір келіншек
kol көтеріп тұрған алып кеттім. Біздің ауылға мектеп түсу керек еді, түспейтін болыпты. Соны анау депутаттар бөлісіп апты ақшасын дейді. Мысалы, халықтың көзқарасы сондай да. Мен өзім енді аудан болсын, енді былай болсын, қарапайым отбасыдан шыққан азаматтын, әулетімде ондай бизнесмен жоқ, үлкен дөкей шенеунік жоқ. Өзімнің еңбегіммен, сатысымен жұмыс Allah'ın kalabı men bugün tağda deputat boldum. Men özüm ipotekalık üyde turam, 2 bölmeli turanda. Onu barlığı biledim misal. A köpsi oylaydı, no, deputat degen mınday kelseng boldı, akşa bere salat, üte salat. Onda emes ol jerde. Deputattın maksatı halk pen bilik arasında köpür bolu. Bana halkın mıñ bilikke jetkizip, bilikke özüñnin septigin tigizip, misal men 8 auldan saylandım dep otım, sol 8 ауылыма 1000 теңге бөлінсе аудандық бюджеттен, ол мен өзім жемісім деп ойлаймын. Жалпы депутаттың жұмысы сол. Ал енді маған келген адамның бәріне ақша беріп, мен шешіп бастаймын, анау мына ондай мен өзім қаржым да жоқ, ол 200 мың айлыққа жұмыс істеп отқан азаматпын мен. Жалпы сондай. Депутаттық мандатта емденуде партия атынан түстіңіз бе сайлауға, әлде өз-өзіңізді ұсындыңыз ба? Жоқ, партия атынан түстім, Аманат партиясының атынан. Аманат партиясына деген халықтың сенімі қалай? Аманат партиясына деген халықтың сенімі дұрыс деп ойлаймын жалпы. Өйткені енді Аманат партиясының жалпы әлеуметтік желісіне атқарылып жатқан жұмыстарын көргісіге адамдар екіге бөлінеді. Біреу қанша жұмыс істесең де көре алмайды. Өйткені ол көргісі келмейді. Ал көзі ашық, сауаты бар адамдар оқып күнде бөлісіп отса, енді Аманат партиясының атқарылып жатқан жұмыстар қыруар деп айта аламын мен. Біз партиямен де бірлесіп партиялық бақылауға барамыз, партиялық іс-шаралар бар, партияның бізге беретін тапсырмалары бар. Жалпы халық үшін Аманат жалпы өзінің бір кәсібін дөңгелетіп баю мақсатында емес, осы халық үшін деп жүрген азаматтар ғой барлығы. Өздеріңіз білесіздер, парламентте де үлкен фракция бар, Астанада Аманат партиясына сайланған депутаттарымыз бар. Енді халық үшін жұмыс істеп жатыр, енді оны көре білу керек деп ойлаймын. Аманат партиясы атынан түсіп, бүгінде Сайрам аудандық мәслихатының депутаты атанған мансап орталығының басшысы Абзал Дәулетәліұлы кімнің адамы? Халықтың адамы. Енді мен өзім бағана айтып өттім, ешқандай кәсіпкер емеспін, шенеунік емеспін деп, мен өзім ауылыма сеніп түстім осы додаға. Жалпы менің ауылым бағана Сайрам ауданы Қанқорған ауылында. Мен 8 ауылдан түстім дедім ғой, 8 ауылдың барлығы кішкентай ауылдар. Мысалы мен Сарыарық деген ауылымда 165 қана сайлаушым тұрады. Шіркін ауылында 300, Әсіларық ауылында 300. Ал мен өзімнің түскен ауылым Қанқорған ауылында 1100-ге жуық сайлаушы бар. Жалпы мен өзімнің ауылыма сеніп түсіп едім. Жоқ, барлық бағана түскен 8 ауылымда мен қолдады. Сондай өзі былай ешқандай шенеуніктің баласы емес, дөкейдің, кәсіпкердің інісі емес деп мені барлық жерде мысал ретінде көрсете берсеңіздер болады деп ойлаймын. Өйткені ауылдың бәрі біледі мен жағдайымды. Әкем кім болған, шешем кім болған, біздің асырым болмаса кім болған? Мен әкем таксист болған, жұмыссыз былай еш жерде істемеген, госслужбада. 2020 жылы қайтыс болып кетті. Өзім 2016-тан бері мемлекеттік қызметте істейтінмін. Анам бағана врач, педиатр, участковый. Жалпы сол ағам өз шаруашылығымен үйде екеуміз. Әулетімізде бір кәсіпкер жоқ, ондай дөкей жоқ. Оны бүкіл ауыл білет, аудан білет десем де болады. Абзал Дәулетәліұлы, президенттің әлігі жолдауларындағы бағыттың тағы бірі патриотизм. Жалпы ұлттық құндылықтарды қастерлеу, олардың мәртебесін қатаң сақтау. Енді сізге сұрақты былайынан қойсақ. Таксист пен дәрігердің ұлы бүгінгі депутат Абзал Дәулетәліұлы ұлттық рәміздерге қаншалықты құрметпен қарайды? Енді патриотпыз, елімізге, жерімізге, ауылымызға. Көршің жаман десе, көршіңнің иті жаман десе намыстанатын халықпыз ғой. Жалпы намысшыл жігітпіз. Өз бала кезден спортпен шұғылдандым мен. 11-ші классқа дейін қазақша күрес, дзюдомен облыста бірінші номер болып Қазақстанға барып жүрдік. Одан Алматыда оқыдым. Сол қай жерде жүрсек те, мысалы Сайрам ауданы жаман десе, өзім намысын ауданды қорғаймын.
Мысалы, Алматыда оқып жүрген кезде Шымкентскийлер жаман десе, Шымкенттіктерді қорғаймыз. Мысалы, сондай еліңе, жеріңе, ол жалғыз рәміздерді бағана Әнұран мен туды ғана қорғау емес қой. Өзің көршің жаман десе, мысалы, намыстанасын. Сондай жалпы өзім патриоттың намысшылмын деп сезім айталам өзімді. Әлгіндегі жастар туралы және салауатты өмір салтын ұстану туралы айтып қалдыңыз. Сайрам ауданындағы жастарға келейікші. Жалпы жастардың салауатты өмір салтын ұстану бағыты қалай? Бүгінгі өмір сүру деңгейі. Сайрам ауданында салауатты өмір салтын ұстанатын жастар өте көп. Спортпен шұғылданатын жастарымыз бар. Жалпы оны былай стадиондарға, спорт залдарға барсаң көресің дейді ғой. Өзімде осы соңғы бір ай болды. Бұрын спортпен шұғылданып, кейін жұмысқа байланысты жалқаулық бар қойып кетті. Қазір қайтадан бастап бір ай болды. Спорт залға барып жүрмін. Соны мен спорт залда көретін жастар, мектеп жасындағы жастар сабақтан кейін ақ көйлекпен келіп, спортпен шұғылданып жатқан жастарды көріп жүрмін. Жалпы қазірде барып, қандай спорт залға бармасын, жастарымыз өте көп. Мен оған көзім жетеді. Сонымен қатар біздің мынау бокстан да, каратэден де ауданның шығып жатқан жетістіктері өте жоғары бағалаймын. Біздің мынау Сәкен Бибосынов боксерымыз бар, қазір Азияда да намысты қорғап жатқан. Сонымен қатар Абзал Құттыбеков деген боксер бар, сборныйда жүр. Бүгінгі таңда Маржан деген қызымыз бар, каратэден әлем чемпионы. Жалпы атақты да, сонымен қатар болашақта да ауданның, облыстың, Қазақстанның атын шығаратын біздің спортшылар ауданда жетерлік жалпы. Ал дәл сондай ел намысын қорғап жүрген азаматтарға қандай жағдай жасалған спорттық нысандарға тоқтала кетіңізші? Енді бізде қазір білім саласы, спорт саласы облысқа қарайды. Аудандық бюджетке қарамайды. Ауданда бір спорт... Депутат ретіндегі көзқарасыңыз және берер бағаңыз. Жалпы енді депутат ретінде... Білім саласын, спорт саласын ауданға беру керек деп ойлаймын мен. Себебі? Өйткені енді облыстан басқарылады. Облыста бір басқарма 17 ауданның барлығын күнде көзбен көріп оған физически олардың уақыты жетпейтін аудан көлемінде қаржының барлығы осы жергілікті бюджеттен аудан әкімшілігінен бөлініп не қылатын болса, бағана спортқа деген күнделікті көз алдында мысалы жүрген спортшылар бар, басқасы бар, бақылауда күрделі болады деп ойлаймын. Ал ол Түркістанда отырып, Сайрам аудандағы школдарды басқару деген кішкене қиындау мәселе. Мектеп саласы да сондай. Мысалы облысқа қарайды, мысалы Қарасуда бір мектептің шатыры ұшып кетсе, аудан әкімшілігіне келеді, аудан әкімшілігі оған 1000 теңге де бере алмайды. Өйткені ол облысқа қарайды. Жалпы сол спорт пен білімді аудан әкімшілігіне қараса деген өзім ойым, сондай пікірім. Алдағы уақытта аудандағы туындап жатқан мәселелермен етене жақын тығыз жұмыс жасап, халықтың мұң мұқтажымен бөлісе отырып, тұрғындардың ортасынан табылады деген сенімдеміз. Құрметті көрермендер, бүгін бізде сұхбатта болған Сайрам аудандық мансап орталығының басшысы және Сайрам аудандық мәслихатының депутаты Абзал Дәулетәліұлы. Аман сау болыңыздар.